Сәлем, достар, қалайсыздар, жақсысыздар ма? Достар, бүгін біз карта «Личный остров» қа кіріп, «Набор очков» дейтін картаны ойнайтын боламыз. Достар, бүгін хайлайт көрсететін күн деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар, достар? Міне, «Набор очков» қа кіріп, бірден стартты басып, адамдардың басынан беріп беріп, хедшотты беріп беріп, топ 1 алып тастап, өзіміздің хайлайтер екенімізді көрсететін уақыт келді, достар. Достар, мына жақта сегіз адам, короче, екі отряд болады, достар, бізбен, сосын және қарсыласымыз, олармен ойнап, кім бірінші көп очконы жинайды, сол команда ұтады негізі. Достар, сол картаның несі, ережесі бойынша, короче, сондай болып тұр ғой. Достар, біз бүгін ойынды бастап жатырмыз. Бізге бірінші МК-ны, МК береді екен, достар. Бұл жерде, айтпақшы, бұл картада бүкіл оружиямен ойнап шығасың. Если бір оружиямен өлтірген болсаң, бізге басқа оружие береді. Яғни бізде бірінші оружие МК. Если МК мен бір адам өлтіретін болсақ, бізге басқа оружие береді. Қазір көреміз, достар, қандай оружие бізге беретінін көрейік. Бірінші атып, мынаны өлтіріп тастап, достар, көрдіңіздер ме, бізге калашник берді. Короче, осыдан тағы бір екі рет қырып қырып жіберу керек сияқты ғой. Сосын келесі оружияны біліп аламыз қалай болатынын. Че, адамдар, адамдар жоқ, қашып жүр екен, достар. Мына жақта, короче, не олар, контейнерлер көп екен. Мынаның басынан беріп тастау керек сияқты. Ох ты, гроза берді, достар. Бұны даң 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 мынаны да басынан беріп беріп тастау керек. Ох ты, бізде пулемет, достар. Бұнымен де тоже ойнап, короче, бастарынан беріп беріп, короче, не қылып тастау керек сияқты. Тік тік тік, басынан кетпей қалды, достар. О, бізде юмпик, дос. Мынау сары, атып атып тастау керек. Сарылар кезде, достар, жандары кетпей ма, бір нәрсе ғой, басынан беріп тастау керек сияқты. Ох, мә саған, мә саған, дың дың дың, басынан ғой, достар. Е мое, қырып жатқан соң, ана жерге тұрып басынан беріп тастаған соң, мынаны бізде дробаш беріп жатыр, достар. Ох, мынау артында не істеп тұр, жынды ма, бір нәрсе, өлтіре алмай қалған ше еще. Е мое, короче, достар, мына жақта ойын дейтін қызық екен. Короче, бірден қалай өлтіресің, солайынан саған оружие береді. Бірден жеті адам өлтіріп тастаған соң, дым, короче, сегіз адам өлтіріп тастаған соң, достар, дым, короче, аямайсың ғой. Короче, достар, бірден дым әлі өлген жоқпын, достар, сегіз адам өлтіріп тастадым. Көрдіңдер ма, хайлайт деп осыны айтады, достар. Короче, бүгін, короче, көп ойындар түсіретін боламыз, достар. Бүгін қол дейтін дерзкий болып тұр ғой, жыртып жатқансың ғой шетін, дэң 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 деп атып. Е мое, достар. Достар, короче, мынау картаны ойнап көріңіздер сіздер де, дерзкий сияқты. Короче, дэң дэң. Кім очкодан алып жинап, очкодан көп жинағысы келетін, ұнайтын адамдар болса, если осы ойынды ойнаңыздар, достар. Бізде ВСС қой, короче, достар. Мынаумен, короче, дұрыс жан жай кетеді бұл не автоматпен. Короче, винтовка снайпер ғой бұл да сол. Короче, достар, жанды аз кетіреді бұнымен. Короче, дұрыстап ойнау керек. Е мое, достар, өздеріңіз көріп отырсыздар ғой. Короче, адамдар да, қарсыластар да жақсы ойнайды, бірақ мен, короче, достар, 10 адам өлтіріп тастағанмын ғой. Короче, 10 адам болғанда, 10 автомат, короче, ауыстырғанмын ғой, достар. Мен 10-шы автоматта жүрмін. Если 15, 16-шы автоматқа келген кезде бізде, короче, не қыламын, бір нәрсе, короче, ойын бітеді. Ох ты, бізде СКС, достар. Өз ВСС пен зорға өлтірген, басынан беріп тастау керек сияқты ғой осы жерде ше, дән кеткізіп ше, қырып жүрген. Ана жерде бір крысовать етіп жатып алған ба, не істеген, оны да қырып тастау керек сияқты басын. Е, тимей жатыр ғой, достар. Күтіп тұру керек сияқты ғой, дәк еткізіп. Басқа біреу шықса, оны да іліп алу керек. Ох ты, кетті ғой, міне. Оба, тимей қалды басына, но зато іліп алғансың ғой. Короче, дың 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 еткізіп ше, достар. Достар, короче, менде мына кубок тұр ғой. Короче, мен, короче, 13 адам өлтіріп, короче, лидер болып тұрмын деген сөз ғой бұл жерде ше, бұл картада, достар. Короче, лидер болып кеткен соң ғой мына хайлайт көрсетіп жүрген, достар. Короче, мына жерде ше, бірден ойнайтын болсаң ше, не қылу керек? Қырып тастау керек, а то, короче, қасыңа келіп, өздерімен үш төрт адамдар болып келіп, жабылып кетуі де мүмкін, достар. Сол үшін шамалы тығылып тығылып ойнап, бірден хайлайт көрсетпесеңіздер болмайды, достар. Мына жерде бізге, достар, дигл берген ғой, короче. Сол диглмен ойнап, бірден басынан беріп беріп тастамасаң ше, короче, болмайды. Жаймен тығылып тығылып атып тастамасаң да болмайды бұл жерде ше, достар. Бұл жерде, короче, не қылу керек, абайлау керек. Короче, адамдардың қолдарында автомат қой енді, олар тұрады да бірден атып атып зажимать етіп тастауы да мүмкін ғой бірден. Сол үшін барынша сақ болып өлтіріп тастау керек қой барып ше. Арттарынан барасың ба, әйтеуір, короче, бірден өлтіріп тастамасаң, мынау диглмен, короче, сен басқа оружиялармен зажимать етіп өлтіріп тастауы мүмкін, достар. Достар, короче, мына жерден арттарынан келіп, енді басқа амал жоқ, енді өлтіріп тастадық та, бізге ең соңғы, короче, нені берді ше, оружиені берді, достар. Мынау, короче, сковородка, ең соңғы не ол. Если осымен адам өлтіретін болсаң, болды, ойын бітеді деген сөз, достар. Тездетіп тездетіп енді бізге адамды өлтіріп, короче, тоба дейінді алып, короче, бүгінгі картадағы хайлайтымызды көрсетіп тастау керек болып тұр ғой, достар. Енді абайлап, жаймен жаймен барып барып өлтіріп тастамасаң болмайды енді, короче, сковородкамен. Бұны да басынан берсең, жестко бірден 200 жан алады ғой, достар. Басынан даң даң еткізіп беріп беріп тастау керек қой бірден ше, қарамай сылқылдап ше. Достар, осы ойынды ойнап сіздер де көріңіздер. Если осы ойын ұнап сіздерге, достар, ойын ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды ұмытпаңыздар, достар. Достар, подписаться жасауды да ұмытып кетпейсіздер ғой енді. Лайк басып, комментарий қалдырып, қалай подписаться жасамайсыздар, достар? Арнайы сіздер үшін осы ойынды түсіріп көрсетіп жатырмын ғой, достар. Достар, рахмет алдын ала лайк басып, комментарий қалдырып, подписаться жасап жатқандарыңыз үшін, достар. Опана, осы жерде басынан беріп, короче, тоба дейінді алып тастағансың ғой, достар. Осылай сіздер де өздеріңізді көрсетіп, хайлайт көрсетіңіздер, достар. Достар, көріп тұрсыздар ғой, жыртып жібергенсің ғой, жыртып ше, 16 очко, короче, ше, дымды ше аямайсың ғой, короче, еще бастарынан беріп тастаған кездер де болды, достар, көріп тұрсыздар. Ойын, короче, мечтатель 3 болдық, короче, достар. Рахмет сіздерге, достар. Лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.